Ассалаумағалейкум, тойға жиналған тойшы қауым, көрші, бүгінгі туғаныңыз құтты болсын, деніңіз сау, отбасыңыз аман болсын. Әрқашан тек осылай қуанышты дастарханда, көңілді құрдастардың отырып ортасында жүре беріңіздер, үлкендеріңіз аман болсын. Орысша сөйлеген қайды? Не бар сөйледім ба? Бірден деді, кім бұл? Хакел, кім келіп аттың еншегі ма? Кім еді атты? Гүлсім? Ой, молодец. Сказали красиво. Вам спасибо, Атырбаевич. Жақсылық айтты. Кімге беріп атсың? Небольшой президент. Ал? Гүлсім-ау деп өлең айтқан ғой бар. Асында жүгіріп жүр, құдай жаным. Папка болсын. Суретке түспейсіңдер ма не? Жаңа кім менің бағысым керемет тілек айтты. Гауһарға бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Спонсор Ақтілек 5000 теңге. Бауырым ғой мөлшеш. Айымнан сұрап атыр, онда айман қарайды болды. Кел суреткесі, оны айтам. Қалдыбек кел, сен көрші дейсің бе, қайдағы деп айтасың? Жаңа сұрап. Бидегісі кеп, Қалдыбек деген биді жандырады. Ал, Рашид бір өлең қос, биді билесін.
қашанда жалғыз мен өлең айтатын едім. Карта айтып қой, мыналардың бәрі өлең айтып кетті ғой. Ал жақсы, Әбекеңнің орындауында қандай өлең? Қоймай жүр ғой, жезде маған өлең айтқызға апарып беремін деп. Ақкөлек. Ақкөлек. Сен басқасын айтар не ғой? Ақкөлек деген дұрыс айтып. Көзің кішкентайсың, саған махаббат не керек дейсің? Жинап Әбеке, ұста. Бұл жұлдыз гастрольде етіп келеді, Орандан. Ақшаны жинап. Молодец, өркеніңіз. Ақкөлек келген, көккөлек келген қыздар, құрбыларым бар деп бар. Жасына жетпей үйленейін деп тұрған бала сияқты бұнда. Енді мынау құрметті қонақтар, жаңағы Орынгүлді қоймайды, ойын ойнады. Мен енді көп ондайға жоқ, жаңағы 70 жас, 80 жас басқара беріп қойған. 50 жастардың тойы сияқты болып қалды ма? Енді қазір Рашид бір жақсы әуен қосады, әуен емес сөзін қосады. Сол қандай өлең ән екенін табу керексіздер. Соған сыйлық бар, сертификат бар. Жаңа айттым ғой, Барқынға, Дубайға, Арабский Эмиратта жолдама бар. Сәт магазинінде бір қап жем. Жемнің өзі дефицит қазір. Сол угадай мелодию сияқты ғой енді. Рашид қоса ғой. Мечтаю о тебе я, ох-хо-хо, ты средство для лечения, ох-хо-хо, для сердца моего. Хожу я за тобой, своей красотой. Деген бұл. Ох-хо-хо. Фигурасын көрдіңдер бар. Қандай? Аспанға қарай. Кетші. Қой, кетші басып тұрады. Ертелем шыққанға соң білет шығарсың. Мечтаю о тебе я, ох-хо-хо, для лечения, ох-хо-хо, для сердца моего. Қандай өлең? Мария Магдалена. Мария Магдалена. Осы бәк қайда? Журис. Аяжан. Жүректің болған еді. Жетелеп Нұрбек ханым, манадан сыйлығы болады, Қош. Тойға пакетсіз келіп, пакетпен кететін болған. Жақсы, әрмен қарай. Красный абрикос разливается. Ерболат, кетші! Ай, балқысы менің. Қайнағамның балқысы, бауырым, ожырай. Қандай? Қызылыр, айтып бер, сосын. Қызылырек, қызылырек. Ой, рахмет, айналайын.
Kulağım bir defa bitken. Yer bolar. Ana. Bilsin orçça söylegesin. Bärin bilet orçça. Небольшой неден президенттен. Арманлар. Жер иллюминаторда, иллюминатордан көрінеді. Приз қандай? Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Отцы грустит о матери, отцы грустит о матери. Рахмет. Дос емес. Рахмет. Ана, ойын ойнаттып қоймай аттым дөргүл. Еркек пен әйел билетіп қайтырым. Осындай жақсы емес пе? Жақсы. Арманлар. Утром одна красивая девушка пришла к реке. Пришла к реке. О, Анар апай. Айтып бер ал. Сұлу қызы. Таңертең мен бір сұлу қыз суға келеді. Анар апай. Берек сөздерін ала бересіңдер ма? Жеп сөздерді алсын. Армен қарай келді. Сен менің өміріме күтпеген жерден келдің, менің шындығымды өзгерттің. Ойлар шыңындайды, жүрек жалындайды. Махаббат тыным таппайды, барлығы жай ғана тілерден. Көздер қос болды. Құдайым-ау, қандай еркек, маған сенен. Қайсы келді? Рашид сөндіріп, айтып берсін, қалқарам. Қандай білейін? Боже, какой мужчина! Ана кісіге қарап айтасың, ол да кетіп қалды. Маған қарап айтасың. Әлмен қарай, Терезенің сыртында сәл жылырақ, бірақ жаман аяста, есікті ашсам көретінім бақ, шілденің гүлі жайнаған. Мен оларды сонша жылытқым келеді, бірақ аттан раушанда, елдің өзінше сүйгім келеді. сіз алдыңыз ба? Кім жаңа балықсыз дедіңіз бе? Келдімін дедің ба? Айтып берші. Белые розы, беззащитнее цепей. Шепейді. Ке, дұрыс па? Қошемет, билікті. Молодец. Кімнің келіншегісің? Азамат. Танымайды екен. Бар ма? Болды дейді. Ордаға жоқ па? Коллектив орман шаруашылығы қайнағамыздың коллективтері бәрекелді. Серік Жазира бастаған Алексей Ақгүл орыс бар еді, орда келмей қалды. Алексей деген абат жолдасымен Амантай, Жеңіс, Ерлік, Қуат, Гүлмира, Айбек, Алия, Темірбек, Рүскүл, Назира, Ерлан, Барықтөре, Ерлан, Ләззат, Серік, Гүлсима, Бөкен, Сыния, Қайрат, Бекзат, Гаухар, Дархан, Айболат, Мирамгүл, Еркін, Сәуле, Ағеділ, Ынтымақ. Қалып қойған жоқ па? Қырғаны неге ассыңдар? Амалдықтар өтіп бірінші тойлар құтты болсын. Жәрсенбай аға, апа, мына балдарын 20 жас 20 құтты болсын сіздерге. Артур, келін, туған күндерің құтты болсын. Денсаулықтарың мықты болсын. Екеуі, Құдайдың берген ғұмырын жасыңызға жүре беріңдер. Жақсы ғұмыр берсін сіздерге, мына көрген көйлектерін қызың көріп, әрбір шаңырақтарына той болсын, ұрпақтарын жайда берсін, жұмыста жемісті болыңдар, табысты болыңдар. Барлық өмірде бар жақсылық тілеймін өмірге. Тойшы қауым, бәрін отбасыларың аман, бастарыңа бақ берсін, үйлеріңде той болсын бәріне, той боласын, құтты болсын бастарың. Ассалаумағалейкум тойшы қауым. Аман болсын тұра білете, ойларыңыз құтты болсын, ойларың той боласын. Артур, өміріңізде жастарыңыз құтты болсын. Дендеріңіз сау, бастарыңыз аман бол. Алланың берген жасыңыз
сай беріңіздер. Немелер берған көріп немелер көп болсын. Оның қызығына тоймен жүре беріңдер. Аман болыңдар. Тойларың құтты болсын, 75-тер. Тойларың құтты болсын сіздерге. Ал мына құрметті тойшы бол. Той құтты болсын. Ал Артур келін, мына 50 жас құтты болсын. Жасқа тола бер. 100-ге жет. Ортамызда болса ойнап күліп жүре бер. Достарың көп болсын, 75-тер тойлар құтты болсын. Аман жүріңдер тек. Осындай ауызбіршілікте, достықта, осындай тойларыңды тойлап. Тек жақсы күндер көп болсын, той қоласа берсін. Ал құрметті тойшы қауым, той құтты болсын. Артурға жасыңыз құтты болсын, берекелі жас болсын. Ырыс тиіспелеріңді арта берсін. Тек мына кішкентайларыңыздың қызығына тоймен жүре беріңдер. Қуаныш көп болсын, той көп болсын. Еліміз аман болсын бәрімізге. Ұлтымыз сау болсын тек. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Артурға келін мына бұрама тоңылмайды, біздің коллективтің атына азғандай сыйымыз бар, қабыл етіңдер. Мына елі кім боласың маған? Айтшыш. Нағашыңыз жеңіл боласыз. Сен білдер ма? Суретке түсіріп алшы, Наурызбек коллектив. Кеше Орынгүл ренжіп атыр, туған күн тек торт беріп жүріп, подарок сұрайды. Бүгінден дайындап қойған. Бүгін тойлап алыңдар, понедельник жұмыс істеп қойсын. Рахмет. Коллективке қошемет алып қойыңыздар артында. Екінші үйі ғой былай айтқанда қайнағамыздың. Солай емес па? Ал енді қайнаға? Сіз қайнаға? Балаңыз бар, келініңіз бар, қызыңыз бар, арып ішінде бір бидай жалғыз түйір мерейіңіз бар, Алтынбек, Бекжан бар, Нұрбай бар. Енді сол балдардың атынан әдейі тосын сый, соны қабыл аласыз. Әумин, рахмет. Қайда, келсіңдер. Kızınlar kuridin, balağın meledi.
Рахмет. Мына Аяжанға рахмет. Аяжан келіп бәрі әнші болып кетті көрдіңіздер. Азамат деген ән түгіл музыканы білмейтін еді. Аяжан молодец. Азамат едәуір әнші қылыпсың. Папасы қайна көңілшек. Көзіне жас алып жылап жүр. Жаңа тойдың соңында айту керек. Жылап ұйықтап қалмасын деп отырмын. Орын күлмақ деген қатты бір жастамған жоқ. Мен бұл кісіні жұмсақ көретін едім. Қатайып болған кез. Бірден айтайын мүшін? Айтып, тосып келген жоқпын ба? Адам кісі бар екен. Умраға жолдама. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшылар. Қош келіп жатсыздар папамның туған күніне. Осылай құттықтап, құрметтеп келіп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Әрқашанда осы туысқандықтарыңыз, құдалықтарыңыз, достықтарыңыз ешқашан ажырамай, осылай кең дастарханда бірге кездесіп жүре беріңіздер. Сіздерге көп рахмет айтамын, осылай құттықтап келіп жатқандарыңызға. Енді папа, мама, сіздерге кішігірім сыйлығымыз бар, балаларыңыздың атынан. Бұйырса енді келесі айда октябрьде. Мен Умра десін Грузияға жүріп отырмын. Аяжан, саған рахмет көп. Сөйлей алмайтын еді ғой. Сөйлеттің майы жұтпайтын еді. Бұл біздің ата-анамызға сыйлаған сыйлығымыздың береріміздің басы ғана болсын. Алдағы уақытта бұдан да жақсы, бұдан да қуаныш сыйлайтын сыйлық сыйлауды нәсіп етсін. Рахмет. Рахмет. Қос аттан сөйлейсіңдер, қайдағылар солардан сөйлеткен сыйлығын ба? Бітіреді, керемет маман болады, сосын депутат болады, анасын мінбеден құттықтайды. Дұрыс емес пе? Жоқ. Аралас, әзілін жарасы атаңменен әдет. Айыпқа бұйырмаңыздар, қалауын тауып, ем тауып, әзілдескенге жетсін. Биыл қолдау болғасын, микрофон қолдау болғасын айтып қалып атымыз, айыпқа бұйырмайсыздар мәнді. Дегенмен де әдемі тілектің реті келіп тұр, досы көпті жауабылмайды дейді. Қазақ қосыз болса да досы болмаған деп жатады. Бала би қартайған шағында халқын жиып алып сұраған ке, жерден ауыр не, судан терең не, оттан ыстық не, көктен биік не деп. Халқынан жауап болмаған соң, бала би өзі бұлай деп жауап берген, жерден ауыр дегенім оқу білім, судан терең дегенім ақыл қылым, оттан ыстық дегенім фәни жалған адамның өмірі, көктен биік дегенім тәкаппардың көңілдесі керек. Ендеше айтады, көкірек таза болмаса, көз тазасы не керек, ниетің таза болмаса, тіл тазасы не керек демекші. Бүгін қуанышқа жиналған, көкірек таза, ниеті ақ көңіл жандар. Мынау айтады ғой, қарде бол, жаста бол, қадірлес бол тіріңде, қалар бір күн алтынбас қазыл көрдің түбінде дейді. Осындай 5 күн жалғанда бір-бірімен сыйласып өткенге жетсін. Жігітті досына қарап таны дейді. Сондықтан мінекей осы күнге дейін сыйласып келе жатырған достың 3 түрі бар ғой жаңағы. Ең мықтысы жан достары жиналып отырған, класстастары бар. Орыс орта мектебі, Урсшы дейтін еді ғой, Урсшы. Қазір Шәрбанов атындағы мектеп гимназиясының түлектері. Жаңа Мұқағали Мақатаевтың өлеңін жаттап тұрады ғой, 1-ші класста міндетті түрде мектебің осы класың, осында 10 жыл тұрасың, тардай болып кіресің, таудай болып шығасың деп. Бір ағамыз айтқан екен, мектебің осы класың, осында 10 жыл тұрасың, тупой болып кіресің, крутой болып шығасың деген екен. Ендеше крутой достар, класстастар, о достарым ақ жүрегін ақтарған, бақыт таптым сіздер жазған хаттардан. 1000 түрлі құс, 1000 тілімен сайраған, сіздер болып үн қатады бақтардан деп. Ортаға достар, класстастар, аттарын атамайды. Бәрі ортаға.
бірінші әке шешеміз бар. Шыдамды. Әке шешеміз бар, енді әке шеше болмаса, Артур мен орынды қайдан пайда болады. Сондықтан енді бірінші молодец. Солардың арқасы деп білеміз енді. Біздер енді өз басында айтатын болсам, бұл құдағайымыз. Артур мен Орынгүлмен. Бұл жерде енді Аяжан бар ғой енді келініміз. Дірет емес, біздер енді бұл кезде 100 грамм ішеміз. Тойып алып екеуміз құда болғанбыз. Менің қызым бар, жанайым, Азамат бар. Екеуі үлкені біздің ортаншымыз. Содан әлгі күннен соң құдағай деп сыйласамыз. Доспыз, жолдаспыз. Қазір екі жақтында немересі бар, Аллаға шүкір. Аман болсын екі жақтағы балдарымыз. Сол үшін енді Артур жасың құтты болсын. Енді осы үйлудің тағы бір жасап тұста. Бүгінгі жүрсің күшті екен, үйлуді емес, жауы істегі сияқтысың. Осыларына айырылмай енді. Орын екеуің тек көрінген бала-шағалардың қуанышын, рахатын көре беріңдер. Енді алыстан жақыннан келіп жатырмыз. Бәрі де енді әлі де жаңа айтып жатыр ғой, қанатты ініміз. Әлі жартысы жолда, жұмыста деген сияқты бәрінің көңілі бір. Сондықтан сіздерге тілеріміз қуаныш, той, бақыт. Тек бар болыңдар, бай болыңдар, осы бала-шағаларымен көгере беріңдер. Құтты болсын дағы. Тойшылауын бүгін бір жақсы бас қосуымыз жатыр. Мұндай үлкен жауын ғимаратта Артур деген досымыз бұйырса елуге толып 20 жасына келіп жатыр. Ал енді үлкен кісілер бар, әкеміз бар, анамыз бар. Одан кейін Артур, Орынгүл қуаныш құтты болсын болып жатқан шаңырақтарыңызда. Қуаныштан қуанышқа кеңейе беріңіздер. Жасына жас болсын Артур, денің сау болсын. Орынгүл екеуің тек бірге қартайып, бала-шағаның рахатын көріңіздер, немере сүйіватсыздар, шөбере сүйіңіздер Алла қаласа. Бүгінгі той қыласын. Барлықтарыңызға да осындай қуаныш той тілеймін. Амандықта болайық, тойда жүздесейік деп. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Бүгінгі той құтты болсын баршаңызға. Аға, апа, Артурдың 20 жасы құтты болсын. Сіздердің денсаулықтарының арқасында осы Артурда келе жатқан шығар енді. Енді 50-ге келіп, әке-шеше бар адам өте бақытты адам ғой. Құтты болсын бәрін. Айтып жатқан тілектеріңіз қабыл болсын. Былай айтқанда енді баршамызға отбасымыз ортаймай, кәрі болсақ та қартаймай, ауырдым деп жантаймай, немере шөбереге айқайлай, ұзақ өмір кешейік, бәрімізге нәсіп етсін. Той тойға бұласын, тойлай берек осылай. Аман болайық, сау болайық, құтты болсын бәріміз. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшы қауым, ойлықтар, бүгінгі тойлары құтты болсын. Енді міне, бұл жерде бүгін міне 50 жас деп осындай дастархан жайып біздің Артур мен Орынгүл былай айтқанда құдағайларымыз бәрін осылай тек тума-туыс құда жижаттар шақырып жатыр. Сіздерге құтты болсын деймін. Мына жерде біріншіден айтатын, мына жерде әкеміз бен шешеміз отыр. Кешеде сіздердің туған күндерің болып жатыр, айтып жатсыз. Сентябрь айында бізде қуанышты күн, туған күн деп, туған күндерің құтты болсын. Алдарыңызда әр уақытта осылай биіктен көрініп, дендерің сау болып жүре беріңіздер. Міне Артур, Орынгүл, бұл жерде міне сендерге тілейтін денсаулық. Ұлдарыңды яға қондырып жатсыздар, міне немере сүйіп жатсыздар, бәрі де құтты болсын. Енді Алла тағаланың берген жасын жасап, шөбере сүйіп, шөпсек дейіп, ақсақалды ата, жауып, ана болып бірге қартайып, осылай достардың арасында, құрдастардың арасында осылай көңіл күймен, менің құдамның көңіл күйі қандай, биі қандай, сол сияқты оған тірек болып жүрген Орекең қандай, сондықтан әр уақытта осылай жарқырап алдарыңызда жүре беріңдер. Осы отырған ауыз дастарханда бәріңе де құтты болсын тойларың, осындай бәрінің үйлерінде той болсын, осы айтқан тілек бәріңе де қабыл болсын. Құтты болсын. Қыздар, ма біреу сөйлеңдеші. Құрметті тойшы қауым, бүгінгі мына Артур құдасымыздың мерейіне 50 жасына жиналды. Құтты болсын, Артур Қорқа.
ең бастысы ата-анаң аман болсын, балдарың өсе берсін, өне берсін, немереге жеттіңіздер, одан да көп немере болсын, ең бастысы денсаулық, дендерің сау болсын. Бүгін міне енді ойыл өңірінде сырт жақтан келіп, жаңағы сырт дегенде енді ауылға келгесін қуанып тұрмыз бәріміз де. Ыстық. Барлықтарыңызға той құтты болсын. Енді достарымызға осы шыдан бір жылқымыз табыс етейік. Молодец. Biz aytып болдығын. Салам алейкум. Жылқы келеді ме екен? Ал бүгінгі тойшы қауым, бүгінгі Артурдың 50 жасы құтты болсын. Артур, Орынгүл, шаңырақтары барлық жақсылықта тілейміз. Балаларымыз аман болсын, барлық жақсы жағынан көрдіңіздер. Біз тек сіздерді қаумалап жүретін достар көбейіп, тек жақсы тілектеріңізбен, осындай тек баршаға жақсы жаңалықпен тек кекші болып жүрейік. Достарым көп болсын, айналаңда. Енді достардың атынан шағын картинамыз бар, өлеңіміз бар, және ақшалай сыйлығымыз бар. Қабыл алыңыздар. Рахмет, небольшой президент деп айтшы сендер. Кім болса да, әйтеуір конверт бар. Біздерден енді жаңағы өлеңіміз бар, сөздердің атынан, сосын президентіміз бар енді. Небольшой президент. Небольшой. Жақсы. Ал. Бұл мен атып берсеңіз. Қош, Орынгүлді шаттақ тұрып өтіп. Ал, кім өлең айтатындар? Суретке түсіп алсаң да тұрмыз.
қайнағамыздың 50 жас мерейтойына сойылған сіздерге жесең тісіңе, жемесең түсіңе кіретін ет табақ тартып өтеміз, қабыл алғайсыздар. Қалған табақ қыздарымыз сарда жатар, өздері тұрып алыңдар деген ет. Әдемі еттің астында қалсын деп, сіздердің құрметтеріңізге бір тамаша ән тартып өткім келіп отыр. Бала қазір қосасың. Бәріміз ошақ жақтық. Сол әнді, аты да сондай. Ескі пеш деген тамашаны қабыл алғансыздар. Орындаймын мен де бір ән айтып көрейін енді. Ескі шәугім көзеуменен тұюшы едім пештің аузын. Сол пештің түбінде өскен ол қыз бүгін қаладағы пәтерге көшті зәулім. Үй жағында жиналған естідім, сол пеште жандырыстың көкешімді. Бәріміз де өстік той бала шақта, ескі пештің пісірген кеспесін жел. Ескі пештің пісірген
Баластарыңыз әмді olsun. Еттен алып отырыңыздар. Еттігенде бітіп тұрма дейді. Bir gün üçgençik aytып отырған мен күйеуім бір жеген 2 табақ ет жейді. Екінші келіншек айтады, онда менің күйеуім бір қойдың етін жейді. Үшінші келіншек тұрып айтады, сіздердікі еруында ғой. Менің күйеуімге кезінде бүкіл совхоздың қойын жоқ қойғанда. Ендеше сол еттен алып отырыңыздар. Мынау ортаға бір әдемі диплом бар. Номинацияға бөліп тастаған. Осы диплом беру бітті-ау деп ойлап қайттан жандандырып та орын көрді. Диплом өзінің шексіз энергиясымен, бимен көңіл көтерумен тойды қыздырып, мерекенің нағыз жұлдызы болған ең белсенді қонақ, тойдың моторы номинациясымен кім деді? Айгүл! Марапатталсын. Қарағып жүрді, атын жазып үлгермен, үйге барғасын жазылғасын. Тойдың әр сәтін есте қалдырып, әр бұрышынан суретке түсіп, қуаныштымызды мәңгіге сақтаған үшін селфиші қонақ Инстаграм ханзадасы мен ханшайымы номинациясымен наурыз свет деп Жамар! Негізі бұл кісі вообще телефон ұстаған жоқ қолына. Бұл кішкентайынан бірге өскен ғой, бір көшеде көрші болып, сосын босқа кетпесін деп беріп отыр. Жаныңыз я. Бар еттен, осы гранттың бәрін беріп тұрсайшы. Ең қайнағамыз Артур мен Орынкөлдің шаңырағында болып жатырған қуанышқа жауапкершілікпен уақытында келген ең пунктуальный бірінші келген қонақ Асқат қайнағасына марапатталады. Бұл басқана, кетпеңіз, кешке қонағасы бар. Беретіні бар, ja? Мана жылқылардың бір аяғын берет шығар. Жуаны бар, жуаны. Жуан? Бұна күшті сертификат беріп келіп тұр. Комментарийді әдемі айтып отқан, ерекше айтып отқан. Өзі жаңа, өзім коллектив болдым, біраз жұмыс жасадым. Мәдениет қызым, универсальный бұлысы. Шаш қияды, өлең айтады, спектакльді ойнайды. От жағып деп қойсын. Күзетеді. Сосын өлеңдерді тілек айтады. Отау тұғыны құрады. У деген әріпке бәрі орысша айтып атса, қазақша жалғыз айтқан осы кісі у-мас деді. Сертификат сәт дүкеніне бір қап күлпі. Ерекше тілек айтқан, өзі құлындайды тебіскен, шақтасып көріскен, бір мектепте оқыған. Қазіргі таңда Ақтөбеде тұрады. Балықшы. Дұрыс қой, тауықшы деп көндер. Қарап тұрып айтқан, сәт дүкенінен балыққа келгенде алып кетесіз. Бір тауық жем. Бір қап тауық жем дейді. Алтын бек адам. Сіз ойынға көріп келесіз ғой, ауылда тауық ұстайтын бе? Тауығымен бірге бейжімесі жақсы. Болмаса жаңа достықтан
тойдан тәбәрік деп Ерлан ағамызға бере салып қойды осы ағамызға. Дұрыс па? Оның өздерін қарайсыздар қазір. Қалай ішуге байланысты ма? Көңілдегінге. Рахмет, жаңа кім Әлекең келіп өз сатқынан бөлісіп өлең айтқандай шауып келіп беріп жатыр. Баладан алған қайсыз әкесі беріп отқан шығар деп алып алдым. Дархан қайдағанымда беріп жатыр. Сіздерді ме? Мен де бүгін қуанышқа толғандай болып тұрмын. Бір алла осы тойға жолықтырдым. Қайнағаларым теңгешік шашып жатыр. Атшапан келгендей болып тұрмын деп айтшы. Рахмет. Ең бастысы ақшада емес, көңілде ғой, бірақ ақша керек. Бұл енді біздің кінәміз, қайнаған айыпқа бермеңіз. Сізге арналған торт бар, отшашумен торт ортаға алдыртайық. Аяжан екеуміз бүлдірдік мана беріп қою керек еді. Ортаға. Қошемет қайда? Суретке түсіп алыңдар, осыны шақталып кетіңдерші қыздар. Бәрі пісіреді аяжан. Қолынан келмейтін жоқ. Ақтөбеден келіп, бала бар кішкентай. Сосын жаңа заказ бере қоямын. Ауылда кім реклама сөз. Қайрат кетші. Рахмет. Бұл тортты қазір енді шай ішіп қойдық қой мағынада. Қазір тойдан кейін кетем дейтін қонақтарға тіліп беріп жібереміз. Қалам дейтіндерге жоқ деп қойсам. Ойнап айтам. Шай ішесіздер, әдемілеп. Болды, отыреміз. Тойдың болғаннан болады сызық дейді. Астыңдан күз келдірер, ауылдың сәнін қыз келдірер десек. Үйінде ол қызы бардың көгінде сөнбес жұлдызы бар деп бүгін мінекей Артур қайнағамыз бен Орынгүлдің жұлдызы жарқырап тұр. Туған күндерің құтты болсын деп. Бұл өмірде бауырдың орны бөлек, жүрегінің той жөнінде жырға бөлек деп. Осының тойдың төріне қайнағамыздың бауырлары, іні келін, күйеу бала қарындастары және балаларын ортаға шақырайық. Жандос қайнағамыз бастаған Жандос, Гүлім, Айдос, Эльнура, Дулат, Айнұр, Руслан, Бағым, Әнуар, Мадина, Данияр, Айжан, Бекжан, Әсет, Руслан, жаңа бірін тойынан қалмай барасыңдар осы. Ақтілек, Айман, Маладес, Алмас, Амангелді, Ғалия, Қанат, Айнұр, Әділбек, Гүлнұр, Бажан менді жұмыстар келінмер, Гүлнұр Күзбелді арайыз кеймераттан. Әділет, Айшолған, Азамат, Аяжан, Мерей, Алтынбек, Бекжан, Нұрбай, Альтаир деп ортаға шақырайық. Әне келін, күйеуіла, қыздар, балалар. Ендеріңізге көп рахмет. Ал аға, жеңген бүгінгі мерей тойларыңыз құтты болсын. Ағам жастарыңызға тола берсін. Бізге ақылшы болып жүре берсін. Бала шағасының, немересінің қызығын көрсін. Өмірдегі бар жақсылықтар тілеймін. Жеңгенмен бірге қартай. Осы 50 жасқа толып жатқан ағамның құрдастары, достары, толмағандар бар, бәрі құтты болсын. Жұптарың жазылмай жүре берсін. Құдалар келіп жатыр бұл жерге. Рахмет сыйлап келіп жатқандарыңызға. Біздер былай шүкірміз ғой. Індеріміз келе алмай қалып жатыр. Бұл жерден Архан ағам бар, Ақтен шүкіріміз келіп отыр. Сәлем айтып жатыр, дұғай. Подаркілерін беріп жатыр. Орынды керек сол жерде подаркілер. Той болсын деп әрдайым ауырмаңыз, осылай деп
әрдайым жақын болып жүре беріңіз. Ассалаумағалейкум, тойшы болымды. Аға, жеңгей, ағам 50 жасы. Қосып келіп, құрметтеп отқандарыңызға көп рахмет. Алыстан келіп отқандар бар. Көршілерім, құдалар, достар. Тек үйлеріңізде осындай тек әрқашанда қуаныш болсын. Той болсын, жақсылықтар айтып отыр, бәрі қабыл болсын. Алыстан келіп отқанға Изден мен апама көп рахмет. Қол бастап келіп отқан. Аралдан апам келіп отыр. Барлықтарына көп рахмет. Айтам, аға аман бол деп. Жастарыңызға тоғай күні жүз жасадық деп. Әке-шешеміз аман бол. Тек ортамызда жүре берсін. Кішкентайымыз аман болсын. Көп рахмет. Подаркымызды беріп жатық бұл жерде. Ассалаумағалейкум, тойжылан қауым. Бүгін Артурға оған құтты болсын, жастарыңызға жүре беріңіз. Шөпшек сүйіңіз. Осылай ақтастырғанда мәре-сәре болып, сіздің 60 жас, 70 жас, 80 жасқа тойып келе берейін. Рахмет барлықтарыңызға. Мен бәріне қосыламын десем, тілек айта алмаймын. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер тағы да. Манада айтып жатырмыз ғой, коллективі бар, достары бар, ағайын туысы бар, нағашылары, қайын жұрты, осы қайнағамызбен ойла дейміз ғой, сыйлап келіп, қуанышын бөлісіп келіп жатқан сіздерге мыңда бір рахмет. Қайнаға, ойла, тойларың құтты болсын, қайнаға жасыңыз құтты болсын. Енді осы 75-терді көрсем, көңілім біртүрлі болсайды енді. Бұл кісі қазір қайнаға дейміз ғой, қазір ағамның орнында да ақыл сұрап тұрамыз. Bir kеңесін айтып тұрады. Тек аман болыңыз, жасай беріңіз, құтты болсын жасыңыз, аман болсын басыңыз, өрге жүрсін тасыңыз, жүзден әрі асыңыз. Жасай беріңіз. Оле екеуін бірге жасаңыз. Осы балалардың рахатын көріңіздер, немере сүйіп атсыздар. Менен қалып қойыңдар енді дегенменде. Бұйырса, тағы да талай тойдың куәсі болайық. Деніңіз сау болсын. Баршаңызға рахмет. Енді Гүлнұр балғысы келіп жатыр, аралдан сюрприз болып. Бажамның тойдан қалмау үшін үнемі осындай тойлар жұмысын атап болады да, ол да сәлем демесін жолдап жатыр. Кеше видео звондады. Бажамнан да бір сәлем айтып қойын деп жатқаным ол. Біз енді осы қайнағамыздың соңынан ерген екі қарындасы бар, соның күйеулеріміз ғой. Әдік деген Аральский Эмиратта тұратын бажам бар. Ол кісі жұмыстан келе алмай қалды. Ең бастысы мына кісілер екен ғой. Папа, мама, құтты болсын. Тұла бойы тұңғыштарымыз 50-ге келіп жатыр. Сізден бұйырса осы кісінің 100 жасында төбе болып отырып батаңызды беріңіз. Құдағдалилар сіздерге де құтты болсын. 75-те орман сорғасын. Қанша өтін? Ал құрметті қонақтар, біздің семьяға, аға мен жеңгемді, папа мамамызды осылай құрметтеп келіп жатқандарыңызға көп рахмет. Нарада енді ағамның жолдастары, құдалары, балдыздары, інілері, ағалары келіп жатыр. Аға Артур, туған күніңіз құтты болсын, деніңіз сау болсын. Осылай тек жеңгем Орынгүл екеуіңіз ұзақ ғұмыр кешіп, көрінген ұл қыздарыңыздың, арада кішкентай ғана немереңіздің қызығын көре беріңіз, немереңіздің артынан немерелер келе берсін, үбірлі болыңыз, шүбірлі болыңыз. Әрдайым біздер тек осы жаққа, осы папа мамамыздың, сіздердің шаңырақтарыңызға тек тойға келейік, ойылға тек дендеріңіз сау болсын. Барлықтарыңызға арада ағамның коллективтері отыр екен. Көп рахмет осылай құрметтеп келіп жатқандарыңызға. Айнұрда қатты сөйлейді. Мен бұлай той басқарып тамада болсам, бұл үйде тамады деп бізді басқарады. Артур ағам, Орынгүл жеңшем, бүгінгі мерейтойларың құтты болсын, денсаулықтарың мықты болсын. Әрдайым біздің ортамызда
өстіп жарқырап жүре беріңдер. Көрші, көлем, жора жолдас, құда жегаттардың алдында сыйлы болып, әрқашан осы бала шаға, немере шөберелердің арасында жарқырап жүре беріңдер. Өлен, туған күнің құтты болсын Асқар ағам, жолың болсын әрдайым биік ағам. Денсаулық пен бақытты тілеймін шын, қуанышқа тола берсін әрбір шағын. Денсаулықтар мықты болсын, құрметті қонақтар, ағамның жора жолдастары, кластастары, құдалар, көршілер, көп рахмет естіп сыйлап келіп жатырғандарыңызға. Алматыдан келіп, Алматыдан алып отырған тамадымызға рахмет көп. Рахмет, Күнішке. Нағыр өлең оқымай тұр деп атайды ма? Ұмытып кетіпті, мынау Аралдан осы тойға келем дегенде, ауылда отырған 80-нен асқан ата-енем бар құдаларымыз. Солар Артур құда балама костюм шалбар алып берер, Орынгүл жейшен деп, өздерінің нелерін беріп жіберген, соны шашуларын, соны табыс етейін. Гүлдір, молодец, жан-жақты ғой, бизнес-вумен, ақын, чат-GPT-мен шығатын ғой, бәсіл үй қостар айқасып жатыр. Қуат деген ақын бар ақтады, отыр ғой, тұр ғой деген сияқты болған, бірақ дегенмен көңілден шыққан чат-GPT шығарып берген өлең. Бизнес-вумен, Қытайдан сат алдырғыңыз келсе, Гүлдірге хабарласыңыз. Деп рекламаны ұрып жібердім ба? Трейдинг жаңағысы. Тез, жедел жеткізеді. Былтыр кроссовка алдыртып едім, 3 айда келді. Азамат бар, бұл сөйлемеймін. Азамат кім? Мерей деген 2 айда дайындалып өлең оқимын. Сен мана сөйледің ма, аяжа сөйлесің. Сөйлесің. Ақпалсыз, кел. Ұялма. Ал, қайдаран ассалаумағалейкум, барша тойшы қауым. Ал, папа, тойыңыз құтты болсын. Жастан жасқа тола беріңіз, тек денсаулығыңыз мықты болсын. Әрқашанда осылай тек біз сіздерді қуантып жүре берейік, ортамызда ақыл айтып, әрқашан осылай жүре беріңіздер. Сол сіздерге тілеймін. Жалғастырып. Құрметті қонақтар, жақындар, бүгінгі қуанышымызды бөлісуге келгендеріңізге көп рахмет. Барлығыңыздың шаңырақтарыңызда осындай үлкен қуаныштар көп бола берсін. Папа, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын. Мерейлі жасыңыз берекелі болсын. Әрдайым осылай ортамызда шаңырағымыздың тірегі болып, кең пейілді ақылшымыз болып жүре беріңіз. Сізге алғысым шексіз. Осы отбасыға келгеннен бері ешқашан келдім деп қарамай, әрдайым қызым деп жүреді. Өзім де әрдайым ойлайтынмын, менің папама осындай жақсы құда бұйырса екен деп. Өзімнің папам сияқты сондай ақкөңіл, кең пейілді екінші әкем бұйырды десем болады. Сіздерге көп рахмет. Рахмет. Елең туралы айтып тұрмын, абьюзер. Рахмет. Абьюзер болып тұр, кім білмейді шығар, я? Папаң туған күні болғасын. Ал құрметті тойшы қауым, осы біздің тойға келіп, құрметтеп келіп жатқандарыңызға барлықтарыңызға көп рахмет. Ең бірінші мен енді атам мен әжемнің қызымын ғой, бірінші атамның өтіп кеткен туған күнімен құттықтағым келіп тұр осы жерде. Ата, сіз де осылай папа екеуіңіз 100 жасаңыздар, 100-ден көп жасаңыздар, ешқашан ауырмай біздің осы ортамызда күліп ойнап жүре беріңіздер. Енді бүгін папа көп жылап жатыр ғой, сол деген тек жасы қуаныштың жасы болсын, тойдан тойға тек жете берейік. Папаң жылап жүрген жоқ, екші келді. Суретке сыйлай. Айында қазақта айтады, ас иесімен дәмді дейді. Бүгін дастархан жайып, ұлан асырып, той жасап, жан-жақты жиып, алыстан хат жіберіп, жақында ат жіберіп, әдемі той болып жасап жатқан той иелері қайнағамызбен ойлана ортаға шақырайық. Ойла ғой.
Ал, мына жерде жеп отырған тойшы қауым, ең бірінші мына құдаларым бар, алыстан келіп жатқан. Сол осы жерге есептесек, өзім де барып көрдім, 500 шақырым жүрдім. Алыстан келген өзім туған құдам, бақа осыдан кейін құда жоқ, бака жоқ. Мына Бақтыгерде Ақжарқын құдаға мыңда бір рахмет. Мына Бекзат енді ауылдікі, ойылдікі болғасын, жүре береді екі ортада. Жана өлі екеуі. Қалғандары, мына коллективім бар, нағашыларым бар, бөлелерім, жиендерім, көршілерім, құрдастарым, екі басынан көрсін, құрдастарым бір мына жерде бар, екі күн болды жатып осы жерде. Сен туған күнді балыққа барды, үйтті, бүйтті айтады. Екі күнді өткізді айтады. Басымыз аман болсын, көп мыңда бар рахмет сендерге келіп, мені құрметтеп осы. Мына ардақ құдада қол тимейді дейді, көптен. Ақтөбе шақырғанда келмейді, әйтеуір ойында болғасын келіп жатыр, айын құдаға келіп. Ал басымыз аман болсын дейміз. Мыңда бір рахмет жаңа. Мына менің шаңырағымда болып отырған тойымызға жаңа көңілдеріңізді бөліп келіп құрметтеп отырғаныңызға. Басымыз аман болсын, деніміз сау болсын. Осылай деп ішіп, жеп, тойлап жүре берейік. Құрметті тойшы қауым, бүгін біздің әулетімізде болып жатқан қуанышымызға бөлісіп келіп жатқандарыңызға көп рахмет. Бірінші папа-мамаға рахмет айтқым келеді. Осындай балдар қосылғанымызға рахмет көп. Келіп жатқан құдаларыма рахмет. Алыс шақырып жүрген келгендерімізге той деп қарамай біздің тойымызға келіп жатқандарыңызға тек осылай екі орта тойда жүріңіздер. Ағаларыма рахмет, ардақ құдаға рахмет, келіп жатқан достарымызға, класстастарымызға, қайнағаларыма, қайныларыме, көршілеріме, өзім төркіндеріме, жиен, бөлелерге, нағашылар, коллективіне рахмет. Осылай достарымызға, құрама команда қосылған достарымыз, құдай жекжатымыз бар арасында, көрші көлемдер бар. Барлықтарыңызға көп рахмет. Осылай тойымызды, қуанышымызды бірге бөлісіп келіп жатқандарыңызға тек әрдайым үйлеріңізде той болсын, бала-шағаларыңыз аман болсын. Тек осылай көрген бейнеттеріңіз той болып, тойда жарқырап жүре беріңіздер. Кемшілігіміз болса кешірерсіздер. Барлық жақсылық тілеймін. Артурдың жасы құтты болсын. Жастан жасқа тола берсін, дені сау болсын, отбасы аман бол. Тек көрінген балдардың қызығын бірге көріп жүре берейік, жүз жасайық. Денсаулық болсын, бірінші байлық. Інімен бір жағынан інім атын енді арта алмай тұрмын, қайнағаларым аты болғасын. Күйеу балама да рахмет, інім әрі күйеу балам басқарып беріп жатқан тона алыстан келіп. Алматыдан алдырттым. Гүлнұр қайынсіңіліме рахмет. Семьясына қарамай, бері қаратай келіп жатыр ағамның есін. Негізінде келмеймін деп отыр еді. Не жасап, сюрприз жасап келіп қалды. Якубович болды. Екі орта жол болсын. Бәйтерек мейрамханасының администраторына да рахмет. Көп. Қасындағы көмекші қыздарға да рахмет. Рашид енеме рахмет. Тек әрдайым осылай тойларымыз көп болсын. Мерейлері тек өсе берсін осылай. Барлық жақсылық тілеймін, баршаңызға да осылай той тілеймін. Осылай қуаныш дастарханда кездесейік. Айтып көретін бір ожырайларға рахмет. Дәуіш, бері қарай. Қой, кетші басып баратырмай.
Bazı iki bazı kelmiş bir qarayı. Lağımın tüyünün anjırda oturup koyup çıkmaydı. Oynaydım, mına bana oynaydı. Göz öyle. Kalan keybola sana da rahmet. Осыдан бір 2 ай бұрын ба, 3 ай бұрын ба, осылай жасай білсеңде, күйеуі өзі айтты, қайнаға, қинама, өзің келем, өзің өтісіп берем деп. Рахмет саған, маңда бар. Мына балқызарыма рахмет. Ойда! Рахмет, Рашид, рахмет. Мына ортамызда отырған Болатбек құрдасымыздың да туған күні құтты болсын. Бүгін ба? Шони жиеніміздің де туған күні құтты болсын. Рахмет, Шолпан деген үлкен әке-шешеміздің қызы бар. Сол туған күнімен қайдаған туған күні бірдей бір күні 19 сентябрь. Бірге жасап жатып құтылып қалып жатып қайыншықтан. Шолпан туғанына қош келдің дедім қойсам. Рахмет, Рашидті балдыз деп жатсың, анау менің інім туған. Мен кім болдым? Жақсы, әзіл. Құтты болсын, тойларыңыз той боласын. Бұйырса. Есендетіп сайып кезім ол. Ассалаумағалейкум ағайындар. Баршаңызды көргенімізге өте қуаныштымыз. Жездемнің туған күніне қош келдіңіздер. Жездемі, өзі құрметіңе бір ән орындап берейін енді. Өмір жасыңыз ақ болсын, апамның бірге бақытты ғұмыр кеш. Тек аман жүр. Қабалыңыздар. Баршаңыз қошеметтер отырайын ағайындар. 70-тер, 75-тер. Туған күндеріңіз құтты болсын. Астарыңыз әнді болсын ағайындар. Өмір жасыңыз ақ болсын, Мұстафа. Жас қойсам, соңында жолмен айтылар. Ақ тілекпенен басына бақыт байланар. Қошақ толы күнде жақындармен бірге әр жыл саянай тойланар. Қызық сауық сайран көңіл жатпас мейрам, мерекеге бұл күн айналар. Бүгін сенің туған күнің, зор денсаулық тілеймін, бақытты өмір сүргін, жанымда болсын деймін, ашар көңіл сырың жан серігің. Бүгін сенің туған күнің, аман болсын ата-анаң, тату еткен ғұмырың, әр күніңе жаратқан төзім шуақ нұрың, ойнап күлгін. Тоқтасып қуаныш кернеп тұр жаным арасында, дос-жарым туыс туғаным. Әнмен жырия, шала сөзбен сия, кіргізер сәннің думанына. Есіңнен кетпейтін, еш нәрсе жетпейтін, ең бақытты күн туған күн. Бүгін
қонақтар жауынменен жер көгереді, батаменен ел көгереді дейді. Сондықтан осы үлкен дастарханның батасы құдадан болсын дейді. Атамыз бен енеміздің құдасы, дұрыс па? Азамат деген осы кісілердің балдары. Маған папа, мама деген менің ішім ашып жатыр да, ана кісілер қалай отқан білмеймін. Аумен, қол жаяды. Азамат үйленгеннен кейін бірден сатып кетті. Сұрасаң бата берейін, істер болсын берейін, ықыласпен қол жайсаң, артылып тілейін. Бастарыма бақ берсін, немесін, ақ берсін, қырда жүрген қыдыры үйлеріңіз ап келсін. Дастархандарыңыз мол болсын, денсаулықтарыңыз зор болсын. Қораның солған қой болсын, үйлеріңізде той болсын, мына құданың елу жас құтты болсын. Мына әулетіңізбен 100 жасаңыз, той боласын, бәрі құтты болсын. Аумен, құда, батаңыз қабыл болсын, көңіліңіз тасық болсын, шаңыраңызға бағыт қонсын деп, бата беріп отқан шапан кигізіп отыр, шапан әркімге кетіп қалады. Мына Қазақтың қасиетті домбырасы құдаңнан. Қошемет, рахмет, бұл кісі өнерлі, домбырамен де өлең айтып бересіз. Келсеңіздер. Құда қайда бір ән ал, кетіп қалмаймыз бәріміз, домбырамен. Жақсы. Рахмет, енді кет деп айта алмаймын, өздері түсінесің. Шай ішетін адам ұсап нағып отырсыздар. Дұрыс, тойымыз жалғасады, билейміз. Рахмет.